Алтайрын астында елге қызмет хабары армысыздар студияда Мирас Құмарғалиев және бүгінгі біздің қонағымыз Зайсан Ертіс облыс аралық бассейндік балық шаруашылық инспекциясы республикалық мемлекеттік мекемесі басшысы Санақбек Кітапбай Мырза. Санақбек Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сұрақтар қоя бересіз бе? Иә, әрине. Құрметті көрермендер, студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, 52-24-49 нөміріне хабарласыңыздар, немесе 837-235-1034 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Санақбек мырза, жалпы ең бірінші сауалымыз, инспекция қандай аумақтарды бақылайды, осыдан бастасақ? Зайсан Ертіс облысаралық балық шаруашылығы басқармасы инспекциясы. Жаңа көлемі жағынан бұл бізде республика бойынша үшінші жаңа бассейн инспекция болады. Бұл жаңағы көлемі жағынан, жаңа балық аулау жағынан. Енді бұл көлемге жаңағы мына біздің Қара Ертіс бойынша тен басталады. Қара Ертістен мына Қытай Халық Республикасы границасы басталып, мынау Ресей границасы үшін аяқталады. Бұл облыстың Шығыс Қазақстан облысы, қазір Семей өңірі, сосын кейін біздің Павлодар облыстары кіреді осы жерге. Осы жерге бұнда жаңағы мына халықаралық дәрежедегі маңызы бар Зайсан көлі, Бұқтырма су қоймасы, Шүлба су қоймасы, Өскемен су қоймасы және сияқты мына Павлодар облысындағы Қарағанды Ертіс каналдары кіреді. Соның жаңағы сол бұлар халықаралық дәрежедегі болса, мына Қарағанды Ертіс каналы бұл республикалық дәрежедегі су айдындары. Одан басқа да жаңағы мынау жергілікті маңызы бар су айдындары, біздің Шығыс Қазақстан облысы бойынша 96 су қоймасы бар, Павлодар облысы бойынша 215 су қоймалары бар. Су қоймалары жаңағы негізгі осы біздің балық шаруашылығын жаңағы өркендетіп дамыту, балық байлығы мен жаңағы біздің елімізді қамтамасыз ету бойынша жұмыс жасалады. Жалпы балық шаруашылығына қатысты осындай ауқымды мәселелер, өзекті тақырыптардың барлығы сіздерге тікелей қатысты деп айтуға болады, иә? Иә. Жақсы, енді инспекцияның саны деп жатырмыз ғой, осы жағына тоқталатын болсақ, саны қандай? Инспекция жаңағы Зайсан Ертіс облысаралық инспекцияда де бізде центральный аппарат дейміз, сонда центральный аппаратта бізде балық шаруашылығы бөлімі бар, сонда жаңағы бізде басшымен бірге екі орынбасарымыз бар, бір орынбасар Павлодар облысында, екінші орынбасар бізде Шығыс Қазақстан облысында. Енді мына жуықта құрылатын Абай облысында да жаңағы сияқты біздің тағы бір бөлімше бар. Бәр бөлімшелердің бәрінде 6-7 қызметкерден, Павлодар облысында ғана бізде 10 қызметкер істейді. Бар жалпы біздегі әкімшілік қызметкерлердің саны штат бойынша бізде 49 адам болып есептеледі. Одан басқа бізде 53 адам осы жақ қосымша техникалық жаңағы қолдау көрсететін азаматтар істейді. Сонда бізде жалпы саны где-то 100-ден артық адамдар істейді. Бұлар бізде облыс көлемінде жаңағы мына Тарбағатай ауданында Зайсан инспекциясы бар, Күршім ауданында бізде Күршім инспекциясы бар. Сосын мынау Октябрьскіде бізде жаңағы Алтай өлкесі ауданы бойынша жаңағы Октябрьскі инспекциясы бар. Сосын кейін Көкпекті ауданы бойынша міне Тасайда бізде Көкпекті инспекциясы бар. Сосын кейін бір инспекция міне бізде Семейде, біреу Павлодарда. Алты инспекция бізде облыс көлемінде, бір инспекцияның несі бізде жетекші инспекция бізде өзіміздің орталық аппаратта. Сол барлық саны біздегі административ әкімшілік қызметкерлердің саны 49 адам болып есептеледі. Осы жұмыс осы 49 адам біз жаңағы осы балық қорғау жаңағы соны жаңағы балықты жаңағы қорғау заңнамарын ғана соны қадағалайды, соны жаңағы вот сол заң жұмысы заң бұзылмау жақтарына өте жаңағы көп күш жігерлерін салады біздің азаматтар. Жақсы, рахмет. Мен инспектор деп жатырмын ғой, жалпы қазіргі таңда осы инспектордың жұмысы қандай, қалай жүзеге асады? Сонымен қатар инспекция өз жұмысында қандай заңнамалық актілерді басшылыққа алып отыр? Енді инспекцияның инспекторлардың құрамы жаңа мен айтып кеттім. Соның негізгі жұмыстары жаңағы сол осы бақылау жұмыстары. Сосын ал негізгі біздің заңымыз жануарлар дүниесін жаңағы қорғау, жаңағы қорғау, өсімін молайту, сосын пайдалану саласындағы заң, негізгі заң осы. Сол заңнан шығатын жаңағы
нормативный правовые актлар дейбиз го, содан осыдан чыгат ар түрлүү жанагы правилалар бар, эрежелер. Олар балыкты калай аулоо керек экен жанагы сыят. Балык өнүмдөрүн жанагы сыят калай аулоо керек, аны калай коргоо керек. Сондай жанагы көптөгөн биз жанагы нормативный актлар бар. Солар жанагы заң бузуктар дегенде сосо правилалардын заңдарын жанагы бузулмауын кадагалап, сол боюнча бузулса жанагы административный кодекс боюнча сол жанагы жоопкерчиликке тартылат. Сондай жанагы. Энди биз быйылгы жылы эмне биз осы табигат коргоо заңнамасы жөнүндө жанагы жоспар куруп, сол жоспар боюнча ички иштер органдары менен жанагы мен ички иштер органдары менен жети рейд жасадык, рейдтер өткүздүк. Тагы башка да жанагы мынау өзүбүздүн жанагы эмнеге жергиликтүү аткаруучу органдар менен тыгыз байланышта жоспарлы түрдө жумуш жасайбыз. Быйылкы жылы эмне осы биринчи июнгө 500 жаңы административдик материалдар жасалды. Оган 7 миллиондой жанагы айыппул салынып, сонун кетип 6 миллиондой өзүндөрүлдү. Мындан башка жана 6 кылмыштык иш козголуп, бул жолу калаула сонун боюнча сәйкес жанагы баары жоопкерчиликке тартылды. 60 кылмыш көтөрүлүп, 6 кылмыш көтөрүлүп. Муну кызыкчулардын баардыгы жанагы 1800 жанагы балыктын балык өнүмдөрү алынды. 239 дана көлөк жана жүзүү куралдары тәркиленди. Сонымен катар 746 ийесиз ау куралдары алынды. Осы жумуштардын баары насихат жумуштары жанагы бизге радиодан жанагы телевидение аркылуу жанагы нелерден неден букаралык акпарат кабарларынын баарын жанагы чыгарып Instagram'da бар көрүнүп отурат. Осындай жумуштар бизге эмнеге жыл көлөмүндө аякта истелет. Мен биыл мына жарты жылдыкта, 5 айлыкта осындай жанагы истелген жумуштар бар. Жыл көлөмүндө кете осында бизге биыл жыл казыр 5 айда 500 материал истеп, жыл көлөмүндө мыңдан артык жанагы 30 административдик материалдар истелип, 16-17 миллиондой жанагы айыппул салынат. Тыр көлөмдө 9 кылмыштык иш келген болду быйыл. Быйылга казыр көлөмдө 5 айлыкта 6 кылмыштык иш козголуп, жанагы тийиштүү жазаларын алды. Эми жана статистикага карап отурсак, шын менен осы багытта заң бузуучулуктар тыйылмай турганын айтууга болот сыяктуу, э? Яғни мысалы енді заңсыз балық аулау тағы басқа әрекеттер бәрібір қанша жыл сайын жаңағы заң күшейтілгенімен айыппұл салынғанымен бұл тоқтатылмай тұр, иә. Осы жағын жалпы қалай қорғануға болады бұл мәселеде? Айыппұлмен ғана шектелмей тағы бір шаралар қолдануға бола ма жалпы? Енді бұл салада мен енді көптеген жылдар бойы жұмыс істеп келемін. Енді жаңағы біз енді негізгі осыған енді тыйып салатын мәселенің ең біріншісі деп ойлаймын, бұл жаңағы сияқты жас буынды келе жатқан артымызда соларды жаңағы сияқты осында табиғат қорғау заңын бала күнінен жаңағы олардың ойларына қойып жаңағы миларына жеткізіп деген сияқты сондай жұмыстар өткізу керек. Сонда жаңағы біздің табиғат қорғау заңдары мына шетелдегі сияқты кішкене бір арнаға келіп жаңағы сияқты арналып табады. Енді ол мынау жаңағы мынау әкімшілік жаңағы административный жаңағы кодекс боюнча мына заң бузуучулуктар боюнча жумуштар булар иштелет. Энди булар жанагы негизги жумуш деп эсептемейм мен. Негизги жумуш жанагы сыяктуу түшүндүрүү жумуштарын жана бала жаштан жана биздин болочок буунубузду, болочок адамдарды дурус тарбия жасап, бул табигаттын жана бир күндүк эмес, бул жана биздин артыбыздагы да үлкөн жанагы урпактарыбызга калат нерсе экенин түшүндүрүп жеткизип, сондай түшүндүрмө жумуштарын үлкөн ауқымды жүргізу керек. Бұл жерде қай жерде жолсақ та айтып жаңағы сөйлесіп жаңағы осындай шаралар міне бүгін осындай сендер неге балық негізгі шығып жатқанда міне сендер балық ауласыңдар, ертең сол әлгі сен қорадағы төлдеп келіп тұрған малыңды жаңағы соймайсың ғой. Бұл да сол сияқты жаңағы сенді жаңағы мынау негізгі шыққан балықты бүгін аулама, ол ертең бір балық, ертең 100 балық болады, 1000 балық болады деп сондай жаңағы сияқты түсіндіру жұмыстарын, түсіндірме жұмыстарын өте ауқымды масштабта жүргізіп отыру керек деп ойлаймын. Енді осы орайда инспекция қандай экологиялық шараларды қолға алып отыр, қандай өткізіп отырасыздар мысалы осы бағытта? Енді бізде жылда өткізетін ең шара мынау нерестейміз ғой, орысша айтқанда мынау икра шашатын уақытта, икра шашатын уақытта жаңағы міне бізде біздің Ертіс Зайсан Ертіс бассейнінде бізде бір
özün gerekçeliği var. Onun mine bizdeki balıklar köbü köktemde ırkşaşsa, sonra kiyin tağı bizde kuz ayında tağı ırkşaşat. Emdi köktem ayında mine bizde 16 aprel ayından basталып, mine bugün 30 mayga şeyin, 30 mayga şeyin bugün mine Zaysan gölümünde, Zaysan gölümünde jana muhtırma şokular, muhtırmadagı batık şokularına şeyin, mine osu watka şeyin sonunda boldu. Onun kiyin mine orun ar karay kereng suda, onu muhtırma su koymasında sonra basalıp ne 16-cı 10-cı 31-cı 30-cı maydan basalıp sonra 1-cı üyünge şey üylge şey bolat. Al nede tereng su jağında 10-cı üyünden 10-cı üylge şey bolat. Bu işte jağa etap pen jağa suuna klimatik условия деген соған байланысты неде мына су қойна суықтау жағдайда кішкене жайрак болат. 1-ci üyün maydan 10-cı üyünge şey bizde nege şeyin bolat. Şülbe su koymasından sen bolat. Al şülbe su koymasından arğa Павлодар облысы бойынша ол 16 апрельден 30 май включительно. 31 майда бітеді ғой сонда қазір. Ал екінші кезеңі бұл жаңағы болғы жылы суға бейімделген балықтар өсіп тұқымын шашса, икраларын шашса. Ал енді екінші кезеңі мына бізде 10 ноябрь мен 10 декабрьде мына ақсақа тұқымдас балықтар дейміз. Бұлар мына біздің облыс көлемінде мына бұл перья, трипус балықтар олар міне осы күз айларында және икра шашады. Bizde sol mülçeründe, bir ay mülçeründe tağı da sonday ne boladı? Toktau, balığa ulağı toktau salınat. Yani balıkçılığı, balık janağı kışkene köbeyip, tıkımın çarşı balığına, sonday bizde jahda rusun jasauğa birlesip, şıkıstır oranlarımen, janağı mınavaga, mer, jerlik takımşiliklerimen, volontörlerimen, solarmen jumış çıksap, osı korğau, balık korğau jumıştarım, at salısı bärimi jasaymız. Endi биылғы жылдары да осы бойынша жаңағы тоже жаңа 102 осы көктемгі негіз уақытында 132 әкімшілік хаттама толтырылды. Онда да бір қылмыстық іс болды осы бойынша. Әгәр биылғы көктемгі негіз бойынша бұл заң бұзықтан 6 бірлік қайық, 20 дана жаңа ау құралдар алынды. Сонымен 40 дана жаңағы иесіз аула суырылды көлбеттерінен жаңа сияқты. 41 адамға жаңа 2 миллиондай жаңа теңге жаңа айыппұл салынды. Сосын соның 1,5 миллиондай жаңа өндіріліп алынды. Енді осы акциядан балық жаңа көктемгі уылдырық шашу науқанынан басқа бізде жаңа мына экологиялық акциялар болады. Ал экологиялық акция мына таза су айындары деген республика көлемінде бұл бізде республика бойынша мына оңтүстік облыстарда наурыз айларынан басталады. Ал бізде біздің мына солтүстік, мына шығыс өңірлерінде 16 апрельден басталып, осы 1-ші июньге шейін болады. Мен өзім осы өткен жұмада жаңа өзімнің мен қатысуыммен Күршім ауданында Зайсан көлінің жағасында мен 3 күн жаңағы мына Ақсуат, Аманат жұмыс қауларында осындай акция өткіздім. Енді мұндай акция жаңағы мына біздің Павлодар облысында, Семей өңірінде, мына шығыс Қазақстанның бәрілерінде өткізіп жатыр. Бүгінгі күнге біздің қорытынды таза су айдындары бойынша жаңа өткізген 15 апрельден 31 майға шейінгі өткізілген акция бойынша 350 адамдай осы акцияға қатысты. Содан да 130-дай техника үйіне кірістіріліп жұмылдырылды. Су айдындарына жаңа осы тыйым салынған жаңа 396 ау құралдары судан сүзгі ретінде су аулап шығарылды. Сон 32 тоннадай жаңағы сияқты тұрмыстық қалдықтар, бытовой мусор дейміз, қалдықтар солар шығарылып, жаңағы неге полигондарға апарып ол құртылды өз бойынша. Енді осы бойынша біздің бақ ақпараттық құралдарға жаңағы нелер пресс-конференциялар өткізілді, жаңағы мақалалар шықты, жаңағы он шақты статьялар жаңағы берілді. Жұмыстарымызды, бізге істеген жұмыстарымызды енді халыққа жаңағы көрсетіп отыруға тырысамыз. Ақпараттандыру ретінде халықты айтып. Осындай жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді бізге не только жаңағы халықтың алдында жаңағы осындай жұмыстар өткізу орнында жаңағы біраз қысқаша жаңағы республика көлемінде істеп жатқан жұмыстарды көрсетіп, мына біздің де жаңағы көл байлығын тазалағандар жаңағы біздің мына болашаққа деген жаңағы мына уағдамыздың азаймас көбейту үшін бұл бір себепкер нәрсе екенін түсіндіріп айтып, сосын олардың бәрін мектеп оқушыларын, ауыл тұрғындарын, жаңағы балық аулайтын мекемелерді, волонтерларды соны бәрін шақырып, сондай неше техникаларды, түзу құралдарын қатыстырып, осындай жаңа үлкен ауқымды жұмыстар істейміз. Бұл енді біздің өтісетін бір жыл көлемінде өтісіп отыратын бір акцияларымыз республикалық көлемде.
Жақсы, рахмет. Енді мына су айдындары деп жатырмын. Жалпы аймақтағы су айдындарында я балық ресурстары қалай толықтырылып отырады, толдырылып отырады деген секілді мәселе. Енді бұл балық аулаушылар бар, осын кейін балық жаңа сияқты мына су айдындарын пайдаланатын жаңа басқа да мына су электр станциялар бар бізде. Сонан кейін суды пайдаланатын жаңағы мынау су транспорттары, мысалы кемелер солар, солар жаңа сияқты осы пайдаланғанда жаңа келетін балық шаруасына келтіретін зияндарын жаңағы соны өтеу жұмыстары жүргізеді. Балық аулаушылар, Зайсан көлінде біздегі 5 участке болса, жалпы мысал ретінде 5 участке, бұл 7 участке бар, 7 участке бізде 5 балықшы қауымдығына бекітілген, олар жаңағы ауыл шаруашылығы кооперативтары, жаңағы товарищество ограничено ответственностью и много, жалко, что сонда жаңағы шекерлер бар, мекемелер, олар жаңағы оны біздің Зайсан көлемінде, Зайсан көлемінде, где-то біздің Шығыс Қазақстан облысында 10 мың тонна жаңағы балық бізге үкімет қаулысымен жаңағы негіздеме бойынша бекітіп береді, сол 10 мың тонна балықты жаңағы осы балық аулайтын мекемелерге бөліп береді. Енді олар балықты аулағаннан кейін жаңағы балыққа жаңағы балықтандыруда жұмыстарын жүргізу керек. Осы балықтандыру жұмыстары бойынша міне 21-ші жылы жаңағы Шығыс Қазақстан облысының Павлодар облысында да осы мына табиғат пайдаланушыларының жаңа өтемақы шаралары аясында жаңағы Павлодар облысы бойынша 24 миллиондай жаңағы тұқы тұқымдас балық дейміз, бұл карпы дейміз ғой орысша айтқанда, сонда 24 миллион балықтардың дәрі нәсілдері жіберілді. Жаңағы 6 айлық балықтар жаңағы кішкене нелердегі дәрі нәсілдер дейміз, ильшинкалар, сосын 24 миллиондай жаңағы балық жіберілді. Және де жергілікті атқарушы органның жаңағы күшімен даже 16 миллион ақсаққа дейміз ғой, перед балықтарының тұқымдары жаңағы жіберілген 22-ші жылы 16 миллион жіберген, жаңағы ал нелер 24 миллион, бұл 21-ші жылғы бойынша неге данныйларымыз. Ал 22-ші жылы биыл көктем айларында, тоже көктем айларында Бұқтырма, Шүлбі су қоймаларында, су қоймаларында табиғат пайдаланушыларымен 6 миллиондай жаңағы соны ақсаққа балықтарының дәрі нәсілдері жіберілген. Сосын кейін бұл әлгі мемлекеттік тапсырыс, государственный заказ дейміз, сол бойынша біздің республикалық балық шаруашылығы комитеті бар, бізде Астанада ол министерство экология, геология, табиғат қорғау министрлігі, соның сақтық құрамында біздің әлгі басшылық мекемеміз, сол мекеме жаңағы сияқты мемлекеттік тапсырыспен 30 миллиондай жаңағы ақсаққа балық тұқымдастарын жаңағы госзакуп ұйымдастырып, осындай жаңағы біздің Шығыс Универсал деген жаңағы жауапкершілігі шектеулі серіктесі құтып, осы 30 миллион балықты олар жаңағы мына Шүлбі жаңағы бұқтырма су қоймаларында жіберілді. Бұдан да басқа мынау биылғы жылы жаңағы жергілікті атқарушы органдарда олар осындай жаңағы балықтандыру жұмыстарына үлкен қаражат бөліп отырады. Биылғы жылы 19 миллиондай жаңағы ақша бөлініп, 19 миллиондай жаңағы немеге ақсаққа балықтардың дәрі нәсілдеріне жаңағы немеге ақша бөліп, осылар жаңағы балықтандыру жұмыстары жүргізілді. Бұл енді көктем айларында болған жұмыстар. Енді бұл көктем айларында бізде астың көбіне жаңағы мынау ақсаққа тұқымдас балықтармен балықтандырылады, ал енді күз айларында бұл жаңағы 6 айлық жаңағы мына тұқымдас балықтар дейміз ғой, карповый балықтар, солардың 6 айлық балықтармен балықтандырады. Ол енді бізде сентябрь, октябрь айларында болады. Енді әлі де балықтандыру жұмыстары болады. Бұл балықтандыру жұмыстары жаңағыдағы мына жаңа табиғат пайдаланушылар, олардан басқа мынау су электр станциялары, сосын кейін жаңағы мына айтып отырған өзен суларында, өзен мына Ертіс өзенінің бойындағы жаңағы многоуровневая работа дейміз ғой, орысша айтқанда, былай айтқанда түбін өзеннің суда қотыстыға түбін тереңдету жұмыстарында жасағанда тоже біз балық шаруашылығына зиян келтіреді. Сол зиянды жаңағы тоже зиян жұмыстары мынау балық шаруашылығы ғылыми зерттеу институты бар, солар жаңағы осыны келтірген зиянын есептеп, сол зияны бойынша сол балықтандыру жұмыстарына жаңағы сол әлгі кеме қатынастарын пайдаланатын жаңағы транспортный инспекциядан соларға жаңағы несін ақшасын санап береді. Сол ақшасы бойынша олар мемлекеттік жаңағы заказбен балықтандыру жұмыстарын жыл көлемінде жүргізіп отырады, көктем күз айларында.
Yani bunda bir ülken jolga koyulgan karın türde jürgüsüzdötün jumuştardan bir deyge ülken bir tolık negizim. Jas rahmet. Şimdi bu zörde jangağı mamandardın da biliktiligi, bilimliligi öte maңызды ekendigi belgileri osu salada kızmet ететін osu orayda inspekcияга мемлекеттік қызметке түсу үшін қандай білім қажет, жалпы не істеу керек, қалай мемлекеттік қызметке тұруға болады, осы мәселені біраз атап өтсек. Мына мемлекеттік инспектор қызметке түсу үшін негізінде бізде бұл Қазақстан Республикасының мына экология, геология және табиғат қорғау министрлігі мен жаңағы мына біздің мемлекеттік қызметтер агенттігінің сайтында осы бізге қандай жаңағы мамандар қажет екені жөнінде жаңағы сайтта осы бос лауазымдар бойынша жаңағы бізге хабарландырып отырады. Ол жаңағы енді ашық тұр деп болған жаңағы қатысам деген жаңағы өзінің әге квалификацияны требуется білікті талаптарына сай жаңағы мына балық шаруашылығы маманы, экология саласындағы мамандар, құқықтану жөніндегі саласындағы мамандар, жаңағы ветеринария, ғылыми биология осындай саладағы жұмыскерлер, маманы бар, мамандығы бар жаңағы азаматтар жаңағы конкурсқа қатысып, осы конкурстың талаптарына сай болса, конкурсқа қатысып, осы жұмыстарды қабылдауға болады. Бүгінгі күнде бізде орталық аппаратта мемлекеттік қызметкер бас маман, жаңағы заңгердің мамандығының жаңағы бос лауазымы бар. Сонымен бұқтырма балық инспекциясында тоже бір не осындай бір бос лауазым орындары бар. Осы бізде енді конкурстық комиссияға бізде қазір республика көлемінде жаңағы бізде кадровый жұмыстар қазірмен кадровый жұмыстар бізде министерствода сол заявканың бәрін жаңағы қатысам дегендер министерствоға немеге вакансия жаңағы неге шыққаннан кейін сайттар ашып кейін қатысам деген кісілер өзінің уақытына сай жаңағы өткізіліп тұрады. Бұл қатысам деген адамдарға әрқашан жол ашық, жаңағы біліктілік талаптарына сай келсе енді біздің өзіміздің әге желаниямыз енді өзіміздің бұл енді келсе адамдар жаңағы жақсы тәрбиелі білімді жаңағы алғыр азаматтар келсе екен дейміз деген өзіміздің тілегіміз бар енді қай жерде болса да. Осындай мамандықтар бойынша жаңағы біздің балық шаруашылығы инспекциясына келіп жұмыс істеулеріне болады. Қатысам дегендер. Енді білікті маман ол жаңағы белгілі осы саланың дамуына елеулі үлес қосатындығы белгілі, сол себепті білікті де білімді болуы да өте маңызды. Жақсы, енді мына су айдындарын бекітіп беру, иә, сонымен қатар су айдындарын қайта бекітіп беру және кәсіпшілік су айдындарын осы көл тауарлы жаңағы балық шаруашылығы дейміз ғой, осыған ауыстыру мәселесі қалай жүргізіледі? Міне бізде қазір балық шаруашылығын жаңағы сияқты даму бағдарламасы жаңағы іске асылды ол 2021 жылы 208-ші біздің әгі қаулысымен осы жаңағы балық шаруашылығы асылды, сондықтан қаулысы қабылданды балық шаруашылығын дамыту жөнінен. Осы балық шаруашылығын дамыту жөнінде бізде сол қабылда табиғи байлықтар жаңағы мына ишер паймерн запас деп айтады ғой, ол енді табиғи байлықтар көлдің байлығы, өзеннің байлығы, олар жаңағы сияқты өзі табиғи жөнінде жаңағы өседі, соны жаңағы біраз бөлігін жаңағы тұқымы құрып кетпесін деп, например 100% алсақ оның 25%-ын ғана аулауға болады, қалған 75% өзі жаңағы өзінен өзі жаңағы балық көбейіп отыруға. Енді сондықтан бұл ишер пайым запас деп айтады. Ал ендігі қазіргі мына бағдарлама бойынша біздің негізгі балық шаруашылығының негізгі бетбұрысы балық шаруашылығын жаңағы аква өсіру дейміз, жаңағы өсір балықты жаңағы өсіру жөнінен жаңағы сияқты бұны жаңағы көл тауарлы шаруашылығын да өсіру, жаңағы мынау шарбақты өсіру, содан кейін жаңағы мынау устройство замкнутой водосной жизни, мынау тұйық су айдындарын да өсіру, бұның бір деген сол нелерде типті жаңағы осындай балық өсіруге жаңағы қазір бізде үлкен бетбұрыс бар. Бұл бетбұрыс бізде Қазақстан жаңағы үкіметтік қаулы бойынша біз 270 мың тонна жаңағы 30 жылға шейін балық өсіруіміз керек. Бұл неліктен негізгі мәселесі бұл жаңағы айтып кеттім ғой, анау табиғи байлық бізде жаңағы сияқты, міне бізде шығыс қазақстан облысы болғаны болса, ол жаңағы бізде қазіргі кезде 9774 тонна біз жаңағы 2030 жылға шейін балық өсіруіміз керек. Ал енді ол балық жаңағы аты жаңағы нетіп үшін
өстүрүү үчүн бизде жаңа республика көлөмүндө жаңа эрежелер кабылданган. Аялалды биздин министрликтин эрежеси. Мындай эрежеде жаңа азыр ауыл чарбашылыгынын министринин жаңа 2015 жылдын 19 наурздагы буйругу менен бекитилген аңчылык алкаптар менен жана балык чарбашылык суу айдындарын участкаларын бекитип берүү жөнүндөгү жаңа ошондой эмнеге эреже бар. Ондо жаңа мына сол эрежеге сай ол кысай эреже азыр биз электрон түрдө өтөт. Бурундары бизде кагаз менен өтөт. Мына өзү бар жаңа журнал тартыбында сыяктуу бар катышат. Мына азыр электрон түрдө өтөт. Жаңа бул ага аукцион веб порталда. Бул катышатын кисилер жана үйүндөн да отуруп жаңа бул аукционго катыша алат. Заявкасын электрон түрдө берет. Веб порталда биринчи бул эки этапта да биринчи этапта комиссионный жаңа адамдар карап, бизде биздин инспекциянын азаматтары жергиликтүү органынын жанагы азаматтары неге мамандары, сүнген балык чарбашылык институтунун, сүнген бассейн суу инспекциясынын сүнген жанагы бизде тагы да коомдук бирлештик бар, ассоциация сол анындыр 5 мүшө катышып жанагы нелерди веб порталдагы анынга катышсам деген адамдардын документтерин барын карап, жанагы бары жанагы нерсеге документтер жанагы талап биликтик талабына сай болса, алар жана биринчи этаптан жана аны конкурска өткөрүштү. Экинчиси жанагы веб порталда электрон түрдө англиский метод менен жанагы ошол повышение өтөт. Каждый 20 мин сайын жана багасы көтөрүлүп отурат. Энди бизде мынау суу коймаларын быйыл 15 жергиликтүү жанагы суу коймаларын жанагы сөзсүз бекитип бердик. Ал эмес жергиликтүү суу коймалары. Төрт суу коймаларын, төрт калкалык дарежедеги суу коймаларын тоже өткүздүк. Мына эртең бизде тагы да жанагы төрт жергиликтүү суу айдындарын өткүзүү күтүлүүдө 31 мамыр күнү. Осындай жанагы мына немен осындай эрежелер менен байланыштуу осы биздин нелер мына калк аралдар жергиликтүү суу айдындары бекитилүү жүргүзүлүп отурады. Одан башка даже мына жанагы мына биздин заңыбызда 40-чы бап бар. Бул 40-чы бап боюнча жанагы мына суу айдындарын жанагы эгер бул бурун жанагы бекитилип берилсе, жана сонун убакыты бүтсө, жана 10 жылга бекитилип берилсе, ал талаптарына сай болса, жана биликтүү талаптарына сай жанагы тагы да жанагы онун ичинде өзүнүн жанагы план развития жоспар болот. Сонун ичинде ар жыл сайын жана балтандыруу жумуштарын жана перевооружение дейт деген тагы да көп бир жоспар боюнча жумуштарын эгер иштелип аткарылса, алар жанагы конкурссуз кайтадан соларга бекитилип берилип отурат. Ошондой жумуштар жанагы сыяктуу биздин мемлекеттик бекитилген эрежелер боюнча жүргүзүлөт. Энди ушул турада жанагы кабарыбыз аяктоого жакын эле, жалпы мында мемлекеттин колдоо барбы? Ушул маселеге токтолайкчы. Кыскача гана. Жанагы балык багдарламасын 21-30 жылга чейинки багдарламасы үлкөн ал ар бир облус көлөмдөрүндө жанагы мына бизде Зайсан-Нерсес көлөмү боюнча иштесе, мына бизде Павлодар, Чыгыш Казакстан облусунда 2 көлөмдө мына Павлодар облусунда мына 10 мың тонна балык өсүрүбүз керек. Мына Чыгыш Казакстан облусу боюнча 9770 тонна, 74 тонна балык өсүрүбүз керек. Осы балык өсүрүүгө жанагы биздин өкмөт тарапынан жанагы бираз жеңилдиктер жасалган. Өкмөт колдоо дейбиз го энди. Сол колдоо мына. Биринчиден мына жанагы балыктын жанагы 8 түрүнө жана сыяктуу биздин балыкка өсүрүүгө жем маселеси бар. Комбикорм дейбиз, сонун жана 30% жанагы өкмөт кайтарып берет өсүргөн балыкты. Содон башка жанагы балыкты балыктын шабактарын сатып алсаңыз, балык тукумдар дейбиз жанагы бир нерселер ретинде жана 6 айлык шабак сатып алсаңыздар, сол шабактын жанагы 50% кайтарып берет. Сөн балыкты өсүрүүгө жумуш істесеңиз, жана сатканын аталык, аналык жанагы үлкөн балыктар болот го, жана энди неме матышны поголовье дейбиз. Соларды сатып алсаңыз, сонда 50% кайтарып берет. Сөн балык өсүргөндө энди балык адам сыяктуу ауыратын балыктар болот, ошол ауырууга каршы дарыдармектер аласыз. Бул дарыдармектерге жана 50% кайтарып берилет. Сөн балык өсүрүүгө ғылыми негіздемелер жасалады. Балықты мына жерде қандай балық өсіруге болады, мына судың температурасы келе ме, гидрологиясы келе ме, гидрохимиясы келе ме деген сияқты сондай мәселелерге балық шаруашылығы жаңағы
өзінің ғылыми негізін сіберетін нәрсе мына жерден басқа бір қолдау бар деп болады. Иә, қолдау бар. Санық Мұхмырза енді өкінішке орай бізге берген эфир уақыты өз мәресіне келіп жеткен екен. Біздің студиямызға келіп осындай келелі сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға тек қана сәттілік пен табыс тілегіміз келеді. Ал қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.